Бәлкім бауырлар, қазақ айтады, ауырып ем іздегенше нені ізде дейді? Ауырмайтын жолын ізде. Міне, балаларымыз, біздің болашағымыз, бұл бала тәрбиесі біз ойлағандай жеңіл емес бауырлар. Абай атамыз айтқандай, балаңа ақ көйлек, көк көйлек кигізгенмен тәрбие бер деген сөз шыққан жоқ дейді. Оны қазір тілме айтқан кезде планшет, телефон бергенмен баланы тәрбиелеп қойған жоқ ешқашан онымен. Бәлкім баламызды мынау интернет тәрбиелеп жатыр. Өткенде бір жерде болды осы қоғамда. Міне. Өзінің азан айтып қойған есімі Бауыржан деген жігіт. Үйінен шығып кеткен кезде Бауыржан болып шығып кеткен, үйіне Маржан болып келді. Е, күлесіңдер. Жылайтын жағдай ол. Әкесі баласын ақ қызып берді. Бұндай бала менде жоқ деді. Расалысым айтқан, атанасын ақ, қара батасын алған балалар ешқашан жәнетке кірмейді деген. Енді баласын сондай ақ болып кетуіне бірінші атанасы балаға қиянат қылған болып есептеді шариғат бойынша. Яғни баланың Бауыржан деген баласы Маржан болып келуі үйіне. Ең бірінші Құдайдың алдында кім жауап береді оған? Ата-анасы жауап береді. Ол ата-анасы уақытында жаңадай балам қалып қоймасын. Енді балам мешітке келсе молда бола ма, не болады сонда? Керек емес қазір молда деген. Даже ол түгіл мен намаз оқымаймын ғой әлі. Даже ол түгіл атасы да оқымайды әлі. Деп жүрген адамдар олар отылып жатыр негізінде. Ал негізгі баласын ойлаған адам не істейді екен бауырлар? Баланы оның ұстазға береді. Мен жаңа ғана бір кісіге айтып бердім. 2012 жылы біз 5 жігіт Алясқар бітіріп келдік осы Алматыға келдік. Сөзі 5 ұстазды қалада мешіттерге бізге практикаға бізді бөліп тастады. Мен Таугүл деген мешітке түстім. Резебек деген ұстаз орталық мешітте болды. Асқар деген досым неде орбитада болды. Тағы біреу тастақта болды ма, Ақсайда болды ма? Әйтеуір 5 жігіт сол 5 мешітте практикада болдық 2012 жылы. Алясқардан келген жыл. Қазір Рамазанның алдында келдік біздер. Сол Таугүл деген мешітте сол жерде жатамын. Астында бөлме бар еді. Күні бойы сөйлеп сабақ беремін кісілерге. 5-нен кейін уағыз айтамын. Асырдан кейін күніге сабақ, ақшамға дейін ақида, хадис, фиқ түрлі сабақтар қойып тастағанбыз. Сол жерде бір Азамат деген жігіт жүрді бізде. Өз орысшалау жігіт. Сол қаланың баласы көрініп тұр. Бірақ қазақшаның өзін дұрыс түсінбейді, дұрыс сөйлей алмайды. Бірақ жаңа жігіт, атың кім сен? Но Ержан сияқты осында жерде отырады менде. Әрдайым алдында. Мен сабақ бастадым дегенше алдында бастан Азамат көретін мен. Кейін бір күн сол жерде жүрген айыптардан сұрадым, мен Азамат деген кім дедім ғой. Не болды ұстаз дейді? Өткен Азаматқа мен таң қалғаным. Енді ана қазақшаны дұрыс түсінбеген жігіт бала жаңа. Әл мектепте оқып жүрген кезде 10-да ма 11-де ме оқиды бала. Ана менің айтқан уағызымда дәрістерін бәрін түсінбеген жерін жаза береді екен. Дәл сол қалпында. Артынан кейін менен сұрайды. Ұстаз мынау дәрет деп айттыңыз жаңа фиқта. Дәрет деген не ол дейді? Мына жерде дәретті бұзатын бірдеңелер айттыңыз. Ол не нәрсе ол? Деп сол түсінбеген терминдер жазып қояды екен да, артынан кейін менен сұрайтын. Кейін мен оған отырып 10 минут, 15 минут отырып түсіндіретін. Азамат, дәрет деген мынандай нәрсе. Бұл парыз. Оның осындай деген жолдары бар. А, солай ма деп. Сонымен сөйле наип тұрған сөйлеп, Азамат деген кім жалпы мынау? Мына қазақша түсінбесе де, бірақ баланың ықыласын көріп мен өзім таң қалдым дедім да. Десем сөйлегі наип имамдардың айтқаны, ол жігітте жетім бала екен. Анасы жесір екен. Мынау айтқандай. Ғумайса анамыз секілді, баласының жанындағы достарынан қауіптеніп, баласын жетектеп әкеп сөйлегі имамға тапсырған. Ол кезде өзінің бас имамы орынбасар деген имам еді. Қазір ол кісі мынау шаңырақта имам қазір орынбасарға. Сол орынбасар қажекенге тапсырыпты баласын. Аға имам екенсіз, өтініш, мен балама әкелік тәрбиесін бере алмаймын. Балама мен қадағалап отырайын, мектепте сабақтан шыққаннан кейін тез үйден сөмкесін алып қаламын да, тамағын берейін, сізге жіберейін. Сіз күтіп алыңыз да баламды. Сон тәрбиелеңіздерші баланы. Адам қалай болу керек жалпы? Имамсыз ғой енді деп анасы солай деп айтқаннан кейін жа имамдар ой алып келіңіз балаңызды деп сөйтіп алып қалған бала екен. Содан көп ұзамай мен келген Мысырдан жаңа Азамат сол бала екен. Енді баланың ықылас ниетіне мен өзім таң қалдым. Өзі түсінбейді қазақша. Бірақ сабақты жібермейді. Жазады, сұрайды, сұрағы көп өтеді. Ананы кеп бір сұрайды, мынаны кеп сұрайды. Дәптерін қараса мен ана басында күлді, мен таң қалдым. Ей Азамат, неге мынаны жаза бергенсің? Ұстаз ренжімеңіз, түсінбегенге жазып қой. Мен бірден түсіндім.
сонымен сол жерде бір ай жүрдім, кейін орталыққа мен ауысып кеттім ар жаққа. Жаңа жігіт артынан орталыққа келіп тұратын маған. Ұстаз қалыңыз қалай? Сол сабақтан кейде папкасымен келетін. Өзі 11 сыныпта оқып жүрді кейін. Кейін бір күн келіпті маған. Ұстаз, мен мектепті бітірдім. Жақсы немен бітіріп шықты бала. Қызылмен бітірді мектепті. Мамасы қуанып, оның мамасы қуанғаны бәріміз қуандық ана жерде. Кейде азамат айтады, ұстаз, мен де сіз секілді ұстаз болуым керек, айтыңызшы не істеуім керек дейді. Енді біреудің жалғыз баласы, әкесі де жоқ, үйдің үлкені, өзінің қарындасын көп айтатын. Мен айтам, азамат, саған айтарым, егер үйде тағы басқа ағаң ба, әкең ба болғанда, мен айтатын, сен оқуға жіберетін сыртқа, шетелге. Бірақ сен көрдің бе, анаң қазір саған өте мұқтаж мына жерде. Сен сабыр ет, біз осында келдік. Кез келген уақытта келе бере алдым ба? Мен саған көмектесем, кез келген мәселеде. Деп солай уағыз айтып, кішкене басып жіберетін баланы. Содан мен 2013-те жезінге ауысып кеттім. Кейін сол жақта жүрген кезде осы жақта ағаларым, жаңа имамдар менімен хабарласты. Жаңа азаматтың анасымен сөйлестік, анасының өзі қатты ықылас білдіріп тұр, баланы шетелге жіберемін. Өткені баламның жатса тұрса ойлайтын Алясар университетінде естіп алған мына бала. Ұстаздан соны көріпті, соны өтініш мен баламды қалай оқуға жіберсем болады деп. Ең ана өзі жесір әйел адам, өзі ана нелердің жұмыс істеп, пошта жұмыс істейді екен анасы. Соны имамдарда соны дұрыс қабылдап, әйтер спонсорды ұйымдастырып, билетін ұйымдастырып қойыпты. Кейін маған шықты. Ұстаз ана баламызды қалай жіберсек болады Мысырға? Сіз енді сол жаққа көмектесіңізші өтініш деп. Кейін Мысырда оқып жүрген шәкірттерге соларға шығып, соның бәрін, жолдарын бәрін үйретіп, қалай жіберу керек екен. Сол бала қазір биыл Алясқар университетінің 3-ші курсында оқып жатыр бала. Мен өзім ойлаған жоқпын, азаматты Алясқарда оқып кетеді ана бала деп. Құдайдың құдіреті, өз орысша бала қазақшаны дұрыс түсінбейтін бала еді. Қазір қарап отырсам, субханалла, ең жаңа жігіт керемет білімді қазір. Орысшасы да мықты, енді қазақшасы да мықты, арабшасы да мықты, мықты маман. Алла қаласа келесі жылы бітіріп келеді ол бала. Мүмкін Алла қаласа осы жерге шақырып бір қажекмен ақылдасып, осы айтқаныма бір көрсетейін сіздерге сол баланы. Көздеріңізбен көресіздер Алла қаласа. Міне, дәл жаңа Ғумайса деген сахаба секілді анасы да солай жұмыс атқарды. Бауырлар, біз енді жесір әйел емеспіз бауырлар. Алла тағала біз еркек қып жаратты, біз әкеміз. Негізінде отбасының әке жауап береді. Сол үшін баланың анасына қарағанда әкесі көп уайымдайды баланың тәрбиесін. Енді еркектің деп жерде тепкеннен шыққанда пайда жоқ. Бәлкім осы Ғумайса деген жесір сахабаның жолын ұстануға шақырып жатыр мен ғұламалар. Тіпті сол секілді өзіңіз нете алмасаңыз да маманға бер деп жатыр. Енді сол медреседе оқыған балаларымыздың сол білімі иншалла өмір бойы оны істейді екен. Мына өмірде де және ақыретте де ол бала сіздің басыңызға күннен де жарық болған тәжірибе кигізеді иншалла. Ол бала ешқашан әкесіне қарсы сөйлемейді. Әкесіне қарсы келетін, көңіліне келетін бір нәрсе айтпайды, ондай амал жасамайды. Отанын сатпайды мына бала. Ұстаз көрген бала ешқашан арақ ішпейді, наркоман болмайды ол бала. Ешқашан ол бала бір сектант болып кетпейді. Өйткені әкешесі оның қолынан жетектеп ұстазбен таныстырып, арада не қарым-қатынас жақсы ғой. Содан кейін бала солай білімге бір махаббат қойып түсіп алғаннан кейін, жаңа Анаси Малик секілді бауырлар, сіздің атыңызды қияметке шейін иншалла атыңыз шығаратын перзент осы болады.